Өмірде бірінші шілдеден жасыл ел еңбек отрядының маусымы ашылды. Бүгінде теріскерлік 180-ден аса белсенді жас аймағымыздағы 12 орман шаруашылығында жұмыс істеуде. Олар қазір ормандарда тазалық жұмыстарын жасауға қызу кіріскен. Жазға демалыс уақытында екі қолға бір күрек тапқан ұл-қыздармен кездесіп айтқан әріптесім Байболат Құлтанов жалғастырсын. Дәулет Хамитов Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің 4-ші курс студенті. Биылғы жазғы демалысын жас жігіт жасыл ел еңбек отрядының қатарында өткізуді жөн санапты. Бүгін ол әдеттегідей өзінің қатарластарымен іске білек сыбана кірісіп, орман шаруашылығын бей-берекет өскен арам шөптерден тазалауда. Бұл жерде біз орманда осы ағаштарды тазартамыз, ағаш отырғызамыз, шөптерден тазартамыз. Бұл жалпы бұл жұмыс өзіме ұнайды, яғни табиғат аясындағы жұмыс. Осы жерде барлық студенттер, сон жастар, жаңа таныстар тауып, барлығы қызықты өтуде. Бұл жастардың жұмысы таңғы 9-да басталып, кешкі 18:00-де аяқталады. Жасыл ел жастары қызу жұмысқа түскенде бір-біріне қолғабыс етуді ұмытпайды. Ұлдар жағы қолдарына балталып, ағаштарды бұталаса, қыздар арам шөптерді бір жерге үйіп жинауда. Өйткені әр кезде де жұмыла көтерген жүк жеңіл. Қазір Қызылжар ауданына қарасты Куйбышев орман шаруашылығында жасыл ел еңбек отрядының 35 сарбазы қызмет етуде. Олардың мұнда келгендеріне бір апта болған. Белсенді жастардың көмегімен орманшылардың жұмысы едәуір жеңілдепті. Олар көп көмек бізге көмектеседі орман шаруашылығына. Жылда-жылда келіп бізде мына питомник дейміз, ағаш өсіреміз, соны шөптей сол көмектеседі. Суғарғанға көмектеседі. Школьный отделение дейміз, онда да жұмыс жасайды. Биыл жасыл ел еңбек отряды теріскелік 435 жасты өз қатарына қоспақ. Оның 190-ға жуығы қазір өңіріміздегі 12 орман шаруашылығында жұмыс істеуде. Ал қалған белсенді ұл-қыздар қазан айына дейін еңбекпен қамтылатын болады. Біз өз жұмысымызды мамыр айында бастадық. Алдымен жасыл елдіктер қаламызды абаттандыруға көмектесті. Қазір табиғат аясында жұмыс істеудеміз. Қатарымызға 16-29 жас аралығындағы белсенділерді қосамыз. Осы жылы жасыл ел еңбек отряды сарбаздарының жалақылары 5000 теңгеге өсіпті. Былтыр жастар айына 40000 теңге алған. Ағымдағы жылы жасыл ел еңбек отряды сарбаздарына республикалық бюджеттен 8, ал жергілікті қазынадан 11 миллион теңге бөлінген. Байболат Құлтанов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.